Жоқ, Айбек мырза, мен сізбен келіспеймін. Коррупцияны елімізде толығымен жою дегеніңізге, толығымен жоюға болмайды. Коррупция былайынша келгенде оны мойындау керек, біздің елімізде әзірге керек нәрсе. Себебі коррупцияны қазір толығымен парақорлықты алып тастайтын болсақ, абитуриенттер оқуға түсе алмайды, түскендері ертең сессиясын тапсыра алмайды, сессиясын бірең сараңын тапсырып шыққандары ертең жұмысқа кіре алмайды, жұмысқа кіргені повышениеға кете алмайды деген сияқты парақорлықтың бізде қазіргі таңда қатты керек болып тұрған жерлер де бар. Еліміздің әрбір азаматы өз-өзіне сұрақ қойсын: парасыз өмір сүре ала ма, сүре алмай ма? Өмірінде пара берген ба, бермеген ба сұрақ қойсыншы. Адам өз-өзіне өтірік айта алмайды ғой. Сол себепті дайын ба әрі қарай парасыз өмір сүруге? Мысалға, халық дайын емес деп ойлаймын бізде. Себебі ГАИ тоқтатады, атып шығады да, аға келісейік деп шыға келеді, ауырып қалады, порталға кезекпен тұрып, ретімен больницаға жату деген жоқ, бірден танысыз деп шығады. Садикке де баласын кезексіз өткізу керек, мектепке де жақсы мектепке беру керек. Сол себепті бізде халықтың өзі дайын емес коррупциясыз өмір сүруге. Енді жалпақ тілмен айтқанда, беретін адам болмаса, алатын адам атасын басын ала ма дегендей ғой. Рахмет.